Assalomu alaykum hurmatli ko'rilmandar, arnamizga xush keldingizlar. Karantin kezi bo'ladi. Taqtov qalasining turg'ini Qarlig'ash ismli jas suluv kelinchak joldasi kevi pater jaldab turatin edi. Kelinchak balamin uyda o'tirgandiqdan hech yerda jumis tiya olmaydin. Kevi taksavat etib aqsha topatin. Bar topqandari paterning aqsi men tamoqqa gana jetetin edi. Koronavirusning kesirinen karantin choralari qatangdab joldasi taksavat etib aqsha topolmay qoladi. Осы тұста пәтер иесі звандап пәтер ақысын талап еткен. Келіншек жағдайын айтып қанша түсіндірсе де пәтер иесі ештеңе білмеймін. Екі күннің ішінде тауып беріңдер дейді. Қарлығаш әкімдікке звандап бір реттік беретін 40 мың теңгелік жәрдемақыға жолдас екеуі өтініш береді. Өтініштері қабылданғанымен ақша тек бір аптадан кейін түседі екен. Екі күн өтісімен есік қағып үй иесі кіріп келеді. Қарлығаш кішкентай қызын емізіп отырған болатын. Үй иесі кіре сала амандық салу жоқ. Пәтер ақысын төлейсіңдер ма жоқ па деп айқайлап шыға келеді. Қарлығаш келіншек жағдайларын қанша жерден түсіндіргісі келгенімен пәтер иесі айқайлап бақырып еш түсінбей қояды. Одан қалды, қазір төлемесеңдер полиция шақыртамын да үйімнен қуып шығамын деп қорықта бастайды. Ақыры солай істейді де 102-ге звондап кезекті участковый инспекторды шақыртады. Полиция шақырылғаннан кейін бейшара келіншек бір жасар қызын құшақтап жылап жүріп киімдерін жинай бастайды. Бетті, енді қайда барамыз, далада түнейміз бе деп уайымнан көз жасын ағызып жылай берді. Үй иесі де айтқанынан қайтпай жүзеке қайта-қайта звондап, полицейлерің қайда, күтіп тұрмын, тез келсін деп болмай қояды. Көп ұзамай аудандық участковый инспектор да келе қалады. Қасында көмекшісі бар екен. Участковый инспектор мән-жайды анықтау үшін үй иесінің не үшін шақырғанын сұрайды. Үй иесі: "Мына ұятсыздар бір апта болды, пәтер ақысын берер емес. Қазір берсе берсін, бермесе үйімді босатсын" дейді. Участковый инспектор 40-тар шамасындағы үлкен жігіт екен. Жылап тұрған сұлу келіншектің қасына жақындап, "Сіздер неге пәтер ақысын төлемей отырсыздар?" деп ақырын байыппен сұрайды. Қарлығаш келіншек кемсеңдеп жылаған күйі, "Біз төлемейміз деп жатқан жоқпыз. Жұмыссыздыққа өтініш беріп қойдық. Ақша келесі аптада түседі екен. Өзім баламмен үйде, күйеуім таксовать етіп жұмыс істейтін еді, карантиннің кесірінен жұмыссыз қалды. Тіптен қызымызға памперс алатын ақшамызда болмай тұр" деп бар жағдайын түсіндіргені сол еді. Капитан шеніндегі участковый полицей үй иесіне тақап барып, қалтасынан әмиянын шығарып, "Пәтер ақысы бір айға қанша еді?" деп сұрайды. Үй иесі 40 мың деп жауап берген сол еді. Участковый полицей өз қалтасынан алып үй иесіне 40 мың теңгені санап қолына ұстатады. Кейін оған қарап, "Бұл кісілер енді тұра берсе болады ма?" деп сұрайды. Үй иесі не дерін білмей ұялып қалды ма екен, "Я, тұра берсін" деп алдартына қарамай кетіп отырған. Полицейскийдің бұл қылығына таң қалған Қарлығаш не айтарын білмей тұрып қалған еді. Мейірімді полицей "Сау болыңыздар" деп үнсіз ғана кетіп отырған. Келесі апта әкімдіктен ақша түскен соң Қарлығаш участковыйды іздеп кеңсесіне барады. "Ағай, сізге алғысым шексіз, ақшаңызды қайтарайын деп едім" деп 40 мың теңгені ұсынып еді. Сонда участковый мырза сұлу келіншекке күлімсіреп қараған күйі, "Мен сізге қарыз бердім ба? Қайтар дедім ба? Бір қазақ бауырыңнан бір көмекті қабыл ал. Мен де кезінде солай пәтерден пәтерге жүріп талай қиналғанмын. Алла қаласа үйлі болыңдар, маған еш нәрсенің керек емес, бір көмегім болсын" деп кетіп отырған. Біз көп жағдайда полиция қызметкерлерін жамандап шығамыз ғой. Негізі полицейлердің арасында жақсы кісілер де бар. Барлығына бірдей күйе жаға беруге болмайды. Бұл шынымен де Ақтау қаласында болған оқиға. Участковый полицейдің аты жөнін айтуға ол кісі рұқсат бермеді. Иә, оң қолымен берген садақаны сол қолың білмесің деп пайғамбарымның сүннетіне қарай амал етейік. Сіздермен болған ғажаппен сондағы арнасы, сау саламатта болыңыздар.